Мама, давай мынаны істеп көрейік. Кәні, қандай? Ух ты, давай істесек, істеп көрейік. Істеп көрейік. Сәлем, достар! Бүгін біз тағы да эксперимент істейміз. Бұл эксперимент үшін бізге мынандай трубочка керек, төрт штук, және мынандай жіп, мынандай су мен Фейри және қайшы. Иә, барлықтарыңызға сәлем! Аяна осындай экспериментті соткадан көріп, мынау экспериментті, иә? Иә. Осыны қайталаймын деп Мама? қайталағысы келіп отыр. Осындай трубочкаларды кесіп, бір біріне жалғап, осындай жіпті байлап алады екен және бір ыдысқа жаңағындай мыльный пузырь жасап алып, оны осындай жаңағы квадратты осылай қылдырып алып, жіпті ортасына салса және оны осылай тессе, осындай роп ровный болып қалады екен. Осы экспериментті Аяна қайталағысы келіп отыр. Иә. Көрейік, иә? Көрейік. Ә, неде, иә, расымен шыға ма бұл эксперимент, шыға ма, шықпай ма екенін көрейік. Ал в это время Алихан бізде, мінекей, пузырь жасап отыр. Кәні, Алихан, не істеп жатсың? Кәні, сен көрсет, не Он істеп станет идеально ровным кругом, и в этом растворе Әні, образуется пузырь жасап отыр. Конечно, каждый бала осындай істейді. Алихан, бізге қазір ана трубочка керек болады, бересің ба? Шон. Мына жерге қоясың ба? Жақсы, біз қазір трубочкаларымызды дайындап алайық. Иә. Сосын көрсетеміз тағы. Бәрін сіздерге көрсетеміз, рас па, Өтірік па, иә? Өтірік па, иә, соны дәлелдейміз. Жақсы, ал мінекей. Мынандай квадратик жасадық. Иә, мынандай квадратикті істеп бердім, осындай трубочкаларды бір біріне кигізіп. Камера тағы да ұстамай қалды, иә. Осындай квадратикті жасап бердік. Енді, мінекей, осындай пенный суға, яғни жаңағындай мытья для посудыға арналған нені, жидкостьті құйдық, иә, Аяна? Иә. Алихан мен Аянаға салған едік, бұның барлығын пенасын шығарып тастады, иә. Қазір көрейік, мынаны аламыз да. Аяна, кәні, қолыңмен алып көр енді. Кәні, так, кішкене осылай істейміз. Және Алихан, сен тиіспе. Так, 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 тағы да осылай істейміз. Жоқ, Шықты ма? шыққан жоқ. Әлде пенасын қаттырақ істеу керек па? Шықты, шықты, достар, шықты, шықты. Шықты ма? И вот так вот. Ну так. Ал енді Алихан істейді екен. Кәні, шыға ма екен Алиханда? О, Біздің үйде Алиханға сот жоқ қой, сот. Кәні, молодец, Алихан, енді қойып қой, әкел. Әкел. Молодец. Всё, Әкел, Аянаға берші. Дай мне, дай мне. Қазір вообще, вообще, қазір вообще волшебство жасады вообще. Ал мінекей, мынандай квадратикті жасап бердік. Осылай жаңағы трубочкаларды бір біріне қостық, мінекей, төрт трубочканы. Енді осыны қазір мынандай сабын суға, яғни мытья для посуды дегеннің жаңағы несін алып, көбіктендірдік. Енді осыған, Аяна, мә, істей ғой. Қазір біз саламыз. И сосын. Так. Мына жақта Алиханға бөлек жасап бердік. Кәні, Аяна, шықты ма? Иә, шықты. Тұр ма ортасында? Енді, мінекей, мынандай жіптерді дайындап қойдым, мынандай жіпті. Осыны ортасына сал, кәні. Ортасына. Болмады ма? Так, онда Тағы да қайтадан істеп істе. көрейік. Иә, тағы да істеп көрейік. Онда жіптің мынандай артық несі жоғын көрейік. Шықпады. Ой, молодец, молодец! Шықты ма? Кәнекей, көрейік. Иә, шықты. Қолыңды тигізбе сен, таста. Тасталмай жатыр. Әке, мен көмектесейін. Иә. Мхм. Ал енді, достар, Ал енді тоқтай тұр қазір. истинный момент. Қазір. О-о. Кім жарды? Бір, екі, үш. Шыға ма екен, шықпай ма екен? О, шықты. Так. Так, енді шықты. Енді қазір, тоқта, мен өзім тастап көрейін, иә, жіпті. Тастап Менің қолым көріңіз. су емес қой. Так, жіпті салдық. Енді бар фокус осының ортасын тесу керек. О, о, Тесілді ма? Жоқ, қолыңызбен. Вау! Так. Шынымен тесілді, ана қара. Достар, міне, қараңыздар. Қолыңды Бұл алшы. шынымен болады Бұл екен. шынымен екен, иә. Иә, қане, міне. Бәрі. Өзіңіз Міне, вау! Физика ма, не нәрсе, химия? Жоқ, химия емес. Сломали. Физика. Сломали физику. Қана, енді көрсетші. Болды ма, кетіп қалды ма? Иә, кетіп қалды. Значит, шынымен эксперимент екен, иә. Иә, істеп көріңіздер, өте қызықты және Қызықты, иә. Давай тағы бір жіпті көрейік енді. Иә, бірақ мынандай ұзын, ұзынырақ мынандай. Мынандай несі бар екен, ұзындау жіп, жібі бар мына жерінде. Иә. Ал енді көрейікші. Так, енді точно сіз, өйткені менің қолым су. Су болды ма? Иә. Жарайды. Оп, оп, Шықты, иә. Главное, бізге осындай шығарып алу керек. Кәні, мына жаққа қарай көрсетші фонын, иә. Осылай қылдырайық та. Светке отражается. Иә, светке көрейікші. Ой, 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 шықпады, иә. Менің қолым су болды. Жарайды, оны анандай немен нету керек екен, иә. Жібі жоқ. Жібі жоқ, немен нету керек екен, ровный домалақпен, иә. Жақсы, ең бастысы, қызық болды Алиханға. Ең бастысы, Алихан, ана қараңыздар, әні, бүкіл пенаның барлығын шашып отыр. Бүкіл праздник осы кісінікі. Алихан, привет, привет деші. Иә, жақсы. Сау болыңыздар, подписка жасап, лайк басып кетіңіздер және осындай экспериментті чаще істеп отырыңыздар, өте қызықты. Иә, біздің каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Комментарияға білетін эксперименттеріңізді жазып отырыңыздар. Біз соны обязательно Істейтін боламыз. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.